876. Жазыңқы бұрыш бірдей 5 бөлікке бөлінген. Әр бұрыш қанша градусты береді дейді. Жазыңқы бұрышты салып көрейік. Жазыңқы бұрышымыз мынандай бізде болатын болса, мынау О болсын, мынау АОБ. Сонда біздің АОБ бұрышымыз 180 градусқа тең, жазыңқы бұрыш. Бізге айтып тұрған осы жазыңқы бұрыш 5 бірдей бөлікке бөлінген дейді. Соның әр бұрышы қанша екенін табу керек. Күнделікті математикадағыдай 180-ді 5-ке бөлеміз. Сонда бізде 150 ол деген 36 градусқа тең болады. Әр бұрышымыз 5 бірдей бөлікке бөлінген кезде 36 градусқа тең болады. 1, 2, 3, 4, 5. Мына жерде 6 бұрыш болып кетті, 6 бөлікке бөліп кетті, бірақ сендер дәл осындай тең 5 бұрышқа бөлінді деген сөз. 877. Сағат тура 1-де 2-ні 5-ті көрсеткенде, оның минуттық және сағаттық тілдерінің арасындағы бұрыш неге тең? Осының алдындағы шығарған есепке өте ұқсас. Біздер бірақ транспортир керек. Мына жерде ортасы болса сағаттың, мына жерде 12, 3, 6 және 9. Сағат 1-ді көрсетіп тұрғанда ұзын сызығы ұзын тілі 1-ге көрсетеді, және қысқасы бізде 12-ге көрсетеді, қысқасы бізде 1-ге көрсетеді. Транспортирді мына жерге қойып, мына бұрышты өлшеп аласыңдар. Яғни транспортирді былай, мына жерге O нүктесіне қоясыңдар, мына сызыққа параллель қалып. Сосын былай болып тұрады транспортир. Сосын мына бұрышты өлшейсіңдер. Дәл сол сияқты сағат 2-ні көрсеткенде қанша градус болатынын табасыңдар. Және сағат 5-ті көрсеткенде қанша градус болатынын табасыңдар.